Саламатсыздар ма, құрметті әлеуметтік желідегі достар? Мен Омаров Тұрар, Кентау қаласының тұрғыны, ұстазмын. Жалпы осы бүгінгі бейне жазбада мен біздің елдің білім және ғылым министрі, бұрынғы қазір оқу ағарту министрі Асхат Аймағамбетов туралы айтқым келіп отыр. Ол кісі осы білім саласын басқарып келе жатқаннан бері осы ұстаздар қауымына өте көп жағдайлар жасап келе жатыр. Мысалы, 4 жыл қатарынан ұстаздардың жалақысын 25%-ке көтерді. Қазір ұстаздардың жалақысы өте жақсы. Құда қаласа мынау биылда қаңтар айында, келесі жыл қаңтар айында тағы да 25%-ке айлығымыз көтеріледі. Осы Асхат Қанатұлы басқарғаннан бері біздің педагогтар туралы заң қабылданды. Яғни бізді артық қоғамдық жұмыстарға, бұрын жиналыстарға, көпшілік массовый бір іс-шараларға, сенбіліктерге қатыстырмайды қазір. Газет журналдарға ондай жаздырту жоқ, баяғыдай мәжбүрлеп жаздырту деген. Сосын бұл кісі қазір білім саласын орталықтандыру жұмысын жүргізді. Мынау жергілікті әкімдікке қарайтын білім бөлімдерін, адами әлеуетті дамыту бөлімдерін, басқармаларын тікелей министрлікке қарайтын орталықтандыру жұмысын жүргізді. Сондай-ақ айта кететін жағдай, мынау әліппені алып тастаған еді. Сауаттылық деген бір пән енгізген болады, сауат ашу. Неге оны алып тастап, қайтадан елдің, жұрттың талабын орындап, сұрауын орындап, әліппені қайта енгізді. 2022 жылдың 1 қаңтарынан бастап қазір 1 сыныпқа келетін оқушылар, қазақ сыныптарының оқушылары тек қана ана тілінде білім алады, яғни ағылшын тілі, орыс тілі дегенді оқымайды. Әрине, ол көп адамның, тұрғындардың ұсыныстығын, ол негізі көп зиялы қауым өкілдері. Себебі шет елдерде, көп елдерде осы естуімше 5 сыныпқа дейін, бастауыш сыныпта 12 жасқа дейін деп естігем, мен өзім тікелей естігемді айтып отырмын. 12 жасқа дейін тек қана өзінің ана тілінде білім алады екен. Міне Асхат Қанатұлы 1 сыныпта бастады бісмілласын, тек қана қазақ тілінде. Шынымен ғой, 1 сыныпқа келген бала бұл қазақша, орысша, ағылшынша пәндер шынымен өте ауыр болады. Міне осыны ескерді. Одан кейін қазір бізде мұғалімдер туралы заңды айттым жаңа сіздерге. Сосын біз кеше осы білесіздер, өткен аптада біздің Түркістан облысының тұрғындарымен кездескен, ол кездесуге мен де бардым. Сол жерде айтып өтті, 2025 жылға дейін бүкіл еліміз бойынша 1000 мектеп ашу салынады, ашылады 1000 мектеп. Ол да өте жақсы көрсеткіш. Мен осы эфирді пайдалана отырып, мен бітірушіліктерге, биылғы бітірушіліктерге, келесі жылы 11 сыныпқа өтетін негізі мұғалімдік мамандық таңдаған дұрыс. Себебі бірінші кезекте ол айлығы дұрыс. Себебі қазір сұраймын ғой мен бітірушіліктерден, кім боласыңдар десең, 65-70% мұғалім болам деп жауап береді. Өте жақсы, қуантарлық жағдай. Ол біріншіден олар біліп отыр, ол жалақысы бірінші. Екіншісі, сіз қай елді мекенде, қай қалада, қай облыста тұрмаңыз, мұғалім, мектеп барлық жерде бар. Әсіресе қыз балаларға да жақсы. Мысалы, басқа жақта, мысалы, отау құрып үй болып жатса, қыз балаларға. Яғни адамдар тұратын жерде міндетті түрде мектеп болады. Мектепте мұғалім болған өте жақсы қазір. Яғни престижный мамандықтардың бірі болып келе жатыр деген сөз. Сол Асхат Қанатұлына мен көп рахмет айтам. Ол кісінің қазір жасап жатқан реформалары өте жақсы. Мысалы, қазір 4 облыс айтып жатыр, 4 аймаққа мықты педагогтарды жұмысқа тарту, жалақысы жақсы болады деп жатыр. 700 мың, 800 мыңдай деймін жалақысы. Соны іріктеу жүріп жатыр қазір. Міне ол да жақсы жаңалық. Сосын қазір педагог, модератор, педагог, сарапшы, зерттеуші, шебер болсаңыздар,
жалақысы жоғары болады. Ондайды енгіз. Әрине оның кейбір анау тапсыру тестіне қатысты кейбір мәселелер бар. Ойлаймын, оны да болашақта біздің министрлік оны реттейтін шығар. Яғни жоғарылатып жіберді олар. Яғни түсу үшін, шебер болу үшін, зерттеу болу үшін. Бұл да енді білікті ұстаздарға беру мәселесі бойынша шығар деп ойлаймын. Одан кейін бізде көп мәселе болатын. Мектеп директорлары, оның орынбасарлары, яғни завучтардың жалақысы аз болатын. Яғни қарапайым мұғалім жалақысы жақсы, ал азаннан 9-дан сағат 8-ден 5-6-ға дейін жүретін мектеп әкімшілігінің жалақысы аз. Аз болғанда жақсы, бірақ пән мұғалімдері келіп сабақ беріп қайтса, бірақ жалақысы дұрыс еді олар. Қазір онда мәселе шешіліп жатыр. Завучтар, директорлар категорияға тапсырады. 3-ші санат, 2-ші санат, 1-ші санат деген. Соған қарай жалақысы көтеріледі. Мысалы, 3-ші санатқа құжаттар өткізеді, яғни 30% жалақы қосылады. 2-ші санатқа тапсырса, яғни жылы, стажы, яғни сәйкес келу керек, 70%. 1-ші санат 100% жалақысына қосылады дегендей. Әрине оңай емес. Мен өзім сол кезде кеше Түркістанда, өткен аптада Түркістанда жиналыста болдым ғой. Неше түрлі сұрақтар қойып жатыр министрлікке, неше түрлі проблемалар. Әрине білім саласында бәрі 100% шешіліп кеткен жоқ. Бірақ мәселелер бар. Министр де жақсы жауап берді. Яғни сотқа жүгініңіздер, еңбек инспекциясына жүгініңіздер, құқық қорғау органдарына арызданыңыздар деп өзінің енді бәрі білгенін ойын айтты. Министріміз өте білімді, өте салмақты, өте ұқыпты кісі екен. Сондықтан Асқар Қанатұлы, ары қарай да жұмысыңызға табыс тілеймін. Сізге көп рахмет.